Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында Қаратау қаласында жаңа саябақ ашылды. Жергілікті демеушілер көмегімен салынған демалыс орнына брусчатка төсеріп, көгалдандыру жұмыстары жүргізілген. Сондай онда ыңғайлы орындықтар, жарық бағаналары, қоқыс шашықтері мен балаларға арналған әткеншектер орнатылған. Одан бөлек футбол, баскетбол стадиондары мен стрит-воркаут алаңшалары бар. Саябақты ел игілігіне тарту еткен кәсіпорын басшылығы аталған игі істің алдағы уақытта Тараз, Жаңатас қалаларында жалғасын табатынын жеткізді.